Salam istedim okuşlar. Bugün biz 350-ci есепті шығарамыз. Ал мында бөлшек түрінде жазында және суреттегі фигуралардың қандай бөлігі боялған, қандай бөлігі боялмаған екенін көрсетіңдер. Боялған түрі жазайық боялған және боялмаған. Маған, ия. Боялмаған дейік. Енді боялған түрін біз нешеу боялған? Жалпы асыншыда 1 2 3 4 4 бөлікке бөлінген және соның боялғаны 1 2 3 4-тен 3 болады. Ал боялмағаны 4-тен міне біреу болады. Әсі боялғаны тау 1-еу, 2-еу, 3-еу, 4-еу, 5-еу, 6 бөлікке бөлінген. Боялғаны 1-еу, 2-еу. 6-дан 2 бөлігі боялған. Ал боялмаған 1-еу, 2-еу, 3-еу, 4-еу. Боялмаған 6-дан 4. Бұсын. Боялған табамыз 1-еу, 2-еу, 3-еу, 4-еу, 5-еу, 6-еу, 7-еу, 8. Бөлшектің бөлігінде 8. Боялғаны 1-еу, 2-еу, 3-еу, 4-еу, 5-еу. 8-ден 5. Ал боялмаған 8 бөлікке бөлінген 1-еу, 2-еу, 3-еу. Боялмаған 3-еу. В-сы. Боялған табамыз 1-еу, 2-еу, 3-еу, 4-еу, 5-еу, 6-еу, 7-еу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, дұрыс 7. Енді боялған ішінде 1-еу, 2-еу, 3-еу, 4-еу. 7-ден 4. Ал боялмаған 1-еу, 2-еу, 3-еу. 7-ден 3 бөлігі боялмаған.